Олыстың ұлы күні Наурыз мерекесін білім беру ұйымдарда атап өтті. Облыс орталығындағы 60 жылдық тарих бар Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінде оқытушылар құрамы мен студенттердің қатысуымен мерекелік іс-шара ұйымдастырылды. Әз Наурыз Жәңгірхан университетінің оқытушылары мен білім алушылары асыға күтетін мейрамға айналған ұлық мереке жылда сән салтанатымен тойланады. Биыл жаңаша сипат алған жаңа жылды тойлауда да оқу ордасы қалыс қалмады. Ырыс пен ынтымақтың, береке мен бірліктің жаршысына айналған ұлыстың ұлы күніне орайластырылған шара бас ғимаратта өтті. Наурыз мерекесін үлкен бір дәрежеге көтеру ол әрбір қазақтың міндеті деп білеміз. Жалпы айтқан кезде бұл Наурыз мерекесі барлық түрік тілдерді елдердің мерекесі болатықтан, сондықтан бұның алатын орны да біз үшін маңыздылығы да өте ерекше. Наурыз тойы университет қабырғасында бір апта бұрын басталғанды. Әр күні ұлттық киім мен спорт, мәдениет пен өнер кеңінен насихатталды. 22 Наурыз басты мерекелік шарада сахнаға көтерілген өнерпаз студенттер мен би ұжымдары ән айтып, би билеп, ұлыс ұлықталған қойылым көрсетілді. Асығату, тоғыз құмалақ, қол күресі, арқан тартысы сынды ұлттық ойындар Наурыз думанның шырайын келтірді. Сайысқа университеттің қызметкерлері, оқытушылар мен студенттер қатысып, жылдамдығы мен мергендігін сынға салды. Асығату өнері жалпы біздің ата-бабамыздан дәріптеп келе жатырған, бірақ қазіргі таңда енді жастарымыз осы ойында көп ойнай бермейді. Но дегенмен де болашақта алға басады деп ойлаймын. Айым Сүлменова, Айболат Жағыппар, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.